Ал Ақтөбе облысының Темір ауданында мектеп автобусы аударылып, жол апатына ұшырады. Салдарынан жүргізушісі оқиға орында қайтыс болды. Бұл туралы полиция департаменті хабарлап отыр. Қайғылы оқиға Ақтөбе-Астрахан тас жолында болған. Автобус Шұбар, Құдық пен Жақсымай ауылдар арасында мектеп оқушыларын тасымалдауға арналған көрінеді. Жүргізуші балаларды үйлеріне жеткізіп, өзі қайтып келе жатқанда жүк көлігімен соқтығысқан. Қазір оқиғаның себебі анықталуда. Апат салдарынан автобус жүргізушісі алған жарақаттарынан сол жерде қайтыс болды. Автобус салонында жүргізушіден басқа ешкім болмағаны анықталды. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 345-бабы 3-бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды.